365 есепте жолаушы 140 км қашықтықтағы елді мекенге бармақшы болды. Ол осы қашықтықтың 7-ден 5-ін автобуспен жүріп, қалғанын мотоциклмен жүрді дейді. Жолаушы неше километр қашықтықты мотоциклмен жүргенін табуымыз керек. Сонымен 140 километрдің 7-ден 5-ін автобуспен жүрген болса, соны тауып алайық. Яғни 7-ден 5-ін табуымыз үшін біз 140-ты көбейтеміз 5-ке, бөлеміз 7-ге. 140-ты 5-ке көбейтетін болсақ, бізде 700 шығады. 700-ді 7-ге бөлсек, бізде 100 шығады. Демек, 100 километрді бізде автобуспен жүрген. Егер 100 километрді автобуспен жүрген болса, 140 километрден бастапқы, содан азайтамыз 100 километрді. Сонда 140-тан 100 азайтатын болсақ, 40 километр болады. Бұл мотоциклмен жүрген жолы болады. Бұл жерде шығарған кезде автобуспен жүрген 7-ден 5 жолын тауып алдықты, бастапқы қашықтықтан азайтып тастадық. Сонда 40 километр шықты. 366 есепте бізде автотұрақта барлығы 48 машине тұр. Оның 6-дан бірі автобустар, қалғанының 4-тен 3-і жеңіл машинелер дейді. Автотұрақтағы жеңіл машинелердің санын табуымыз керек. Сонымен біз 48-дің 6-дан бірін тауып алайық. Ол үшін 48-ді 1-ге көбейтіп 6-ға бөлеміз. Сонда біз 8 деген мәнді аламыз. Яғни бізде 8 автобус бар екен. Содан кейін бастапқы 48-ден біз азайтып тастаймыз 8 автобусты. Сонда 40 көлік қалады. Бұл 40 машиненің 4-тен 3-і бізде жеңіл машина екен. Сонымен ары қарай 40-ты көбейтеміз 3-ке, бөлеміз 4-ке. Яғни 40-тың 4-тен 3-ін тауып алдық. Сонда 40-тың 4-тен 3-ін тапқан кезде 40-ты 3-ке көбейтеміз, бөлеміз 4-ке. Сонда 120 бөлінген 4 болады. 120-ны 4-ке бөлетін болсақ, 30 деген мәнді аламыз. Демек бізде жеңіл машинелер саны 30.